Жалғастырамыз. Шымкентте жұмыс істеп тұрған шағын және орта кәсіпкерлер саны 69352 бірлікті құрайды. Олармен шығарылған өнім көлемі өткен жылмен салыстырғанда 4,14 миллиард теңгеге асып отыр. Жалпы өңірлік өнімнің 34% осы кәсіпкерлердің үлесінде. Өңірлік өнімді өндіріп отырған кәсіпорынның бірі Тюню Технологи ЛТД фабрикасы. Кәсіпорынның тынысымен тілшіміз Айдана Қуанышқызы танысып қайтты. Шымкент қаласы республиканың ірі өнеркәсіптік орталығының бірі. Бүгінгі таңда мегаполисте 719 кәсіпорын белсенді жұмыс істеп тұр. Мегаполистегі 24 ірі және 49 орта кәсіпорындардың өзінде 32 мыңнан астам адам жұмыспен қамтылған. New Technology LTD кәсіпорнында 30 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Жауапты жұмысшылардың жалақысы да жоғары. Лыжи дейміз, неден майстер береді. Сон неден дәнекерлік, жинақ құрастырып, бағын варт етіп, бәрін дайындап, покраскеге жібереміз. Осы біздің жұмысымыз. Жұмыс жақсы, оңай. Бір жарым жылдан бері істеп отырмыз. Условиям бәрі жақсы. Дизель генераторын шығаратын бұл кәсіпорын 2020 жылы іске қосылған. Содан бері өнімі көптің көңілінен шығып үлгерген. Құрылғыларға сұраныста жоғары. Әзірге жылына 450-ге жуық генератор шығарады. Алдағы уақытта өнім көлемін 800-ге жеткізу жоспарда бар. Тарихына келетін болсақ, бұл 2015 жылы біз дайын өнімді Қытай Халық Республикасынан алып келетінбіз. Және өзімізге ой келді, неге біз осы құрылғыны осы Қазақстанда құрастырмасқа деген. Сол ойымызды іске асыру үшін 2017 жылы осы тассай индустриялық зонасынан бізге 1 гектар жер бөлінді. Сол 2017-тен бастап құрылысты бастадық, 2020 жылы іске қостық. Бұл завод жекеменшік болып саналады. Үш кәсіпкердің құрып істеген несі ойы. Шымкенттегі кәсіпкерліктің көркеюіне екі индустриялық аймақ оң ықпал етуде. Шағын және орта бизнесті дамыту мақсатында жүйелі жоспар түзілген. Нәтижесінде өнеркәсіп өнімінің көлемі ағымдағы жылдың 5 айында 295 миллиард теңгені құраған. Айдана Қуанышқызы, Абай Құралбаев, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.